Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Алматыда болған ұшақ апатына байланысты Ақордада шұғыл кеңес өткізді. Жиында қаза болғандардың рухына бір минут үнсіздік жарияланды. Президент апаттан көз жұмғандардың туыстарына және зардап шеккендерге қаржылай қолдау көрсетіледі деді. Құрметті әріптестер, өздеріңізге мәлім, бүгін таңертең Алматы қаласының маңында ұшақ апаты болды. Соның салдарынан қазіргі мағлұмат бойынша 12 адам қаза тапты, біраз зардап шекті. Бұл өте ауыр жағдай. Қазақстан халқының және өзімнің атымнан зардап шеккендерге және қаза тапқандардың отбасыларына көңіл айтамын. Қаза тапқандардың отбасыларына және зардап шеккен адамдарға қаржы көмек көрсетіледі. Бұл мәселемен үкімет айналысады. Ал енді қайтыс болғандардың орнымыздан тұрып бір минутке еске алайық.